Тұрғандарыңыз Ретро FM толқынында «Феличита» бағдарламасы. Сіздермен бірге мен, Найра Ғаниетқызы, және де біздің студиямызға келіп түскен сәлем хаттарға кезек берейік. Сәлеметсіз бе, Ретро FM, кеш жарық, қал қалай, Айара ханым? Менде бәрі жақсы, рахмет. Бүгін халықаралық телевизор күні құтты болсын, құттықтаймын. Зор денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. Әрқашан жүзіңізден күлкі кетпесін, бақытты болыңыздар. Әрдайым сәттілік тілеймін жұмыстарыңызға. Айара ханым, Мирас, Павлодар, Ретро FM, рахмет деп осындай әдеттегідей Мирас мырза Павлодар қаласынан өзінің сәлем хатын жолдапты. Мирас мырза, сәлем хатыңызды оқыдық, бүкіл Қазақстан елі естіді. Көп рахмет, мейраммен құттықтапсыз, қажымас қайрат тілеп, барлық жақсы тілектеріңізді осы бір СМС хатта жолдап жіберіпсіз. Келесі хатқа көшейік. Сәлем, Ретро FM, ТОО Грандстоун каменщик жігіттеріне сәлем. Еркін, Руслан, Азамат және Сабыр, рахмет сіздерге, Ретро FM деп осындай керемет сәлем хатты жігіттеріне, әріптестеріне Сабыр мырза жазып жіберіпті. Жігіттер естіп отыр деген үміттемін, бір қуанып қалған шығар, иә, өз аттарын радио арқылы естіп. Және де ТОО Грандстоун компаниясында каменщик болып істейді екен осы жігіттер. Жігіттер, жұмыстарыңа табыс тілейміз Ретро FM ұжымынан. Достар, біздің студиямыздың WhatsApp нөмірі 8777 707 22 99. Осы нөмірге өздеріңіздің осындай сәлем хаттарыңызды көптеп жіберіңіздер, мен міндетті түрде сіздерге жеткізетін боламын олардың барлығын. Тікелей эфиріміздің нөмірі 3 888 158, Алматы қаласының коды 727. Ал біздің эфирімізде «Стрелки на вечеринке» деген әуенімен. Феличита на вечеринке.